Экспо 2017 көрмесін күн көрісі төмен отбасыдан шыққан ауыл балаларды тамашалайды. Оларға мұндай мүмкіндікті мектеп оқушылары ұсынып отыр. Жолға кететін қаражатты жинау мақсатында Шымкенттегі қос бірдей Назарбаев зияткерлік мектебінің шәкірттері «Жақсылық жаса» деген атаумен қайырымдылық жәрмеңкесін ұйымдастырды. Онда оқушылар үйірмелерде жасаған түрлі бұйымдар мен тәтті тағамдар сатты. Қайырымдылық акциясына ата-аналар да көмектесті. Бір ғана химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушылары 300 мың теңгеден астам қаржы жинаған. Біз бүгінгі акцияға түрлі қолдан жасалған қол бұйымдар және де үйде пісірілген тәтті нандарды алып келдік. Бұларды біз арзан бағада өзінің бағасына түсіріп сатудамыз және де көп адамдар алып жатыр. Мысалға келтіретін болсақ, біз қазақтың ұлттық бұйымдарын саттық. Міне, мынандай алқалар, әртүрлі білезіктер сатудамыз. Біз осы арқылы өзіміздің қайырымдылық қорға кішкентай болса да үлесімізді қосқымыз келеді. Осы балаларымызды тек қана жақсы білім бермей, сонымен қатар жүрегі үлкен азаматтарды тәрбиелеп шығу. Міне осындай акциялардың арқасында мен ойлаймын, сол осындай азаматтар көп болады. Көріп отырсаңыздар, міне ата-аналар да өте көп, ата-аналар өте белсенді қатысып жатыр. Бүкіл қоғам осындай шараларға қатысып отырса, біздің еліміз күннен-күнге көркейе береді деген ниеттемін.